Саламатсыздар, құрметті көрермендер, эфирде Шарайна ақпараттар қызметі, студияда Дидар Қалқатайқызы. Қарағанды мен облыс аумағында орын алған соңғы жаңалық айтулы ақпараттар туралы біздің тілшілер хабардар етпек. Жаңалықтар топтамасын біздің әлеуметтік желілерден де көре аласыздар, біздің аккаунттарымызға жазылуды ұмытпаңыздар. 18 ағашты кесіп тастаған бірнеше айдан бері қоғам белсенділері, кәсіпкерлер мен шенеуніктер жасыл желектің қайда кеткенін анықтап әлек. Қарқаралыдағы туристік демалыс аймағында 7 ойын-сауық саябағы, 50-ге жуық қонақ үй салынып, ұлттық нақыштағы этно ауылдар бой түзейді. Біздің облыстың экотуризм орталығы құрылуда. Жүргізуші куәліктері жоқ болса да, көлік тізгіндеп автобус үшін рұқсатсыз өзгертіп тастаған. Полицейлер қалааралық рейстік автобустарды тексеріп, 67 жүргізушіні назарға ілікті. Қарағандының қақ ортасында тұрсақ та, ауыз судан тарығып қалдық. Ғарышкерлер көшесінің тұрғындары арнамызға осылайша шағымданды. Қазіргі уақытта 50-ден астам жер үй тұрғындары сусыз отыр. Қараша халық суды күнде сатып алуға мәжбүр. Тұрғындардың жан айқайы жайында келесі бейнесюжетте. Ғарышкерлер көшесінің тақсанды үйлері жағына су тартылған, ал жұпсанды үйлері орналасқан аумағы суға зәру ашынған халық арнамыздан көмек сұрап, бейнеттің бетін қайтаруды өтінді. Ана жерден бізге тарту үшін жолды өту керек. Жол болашақта ойлайтын болса, егер қыстың күні ол қатып қалады. Оны да ойлау керек, біздің жұп жағымен суды тарту керек. Центральный водопроводты. Сонда біз өзімізге қарата тартып алуымызға кішкене мүмкіншілік бар. Ал тақ жағындағы тұрған суды тартып алу бізге мүмкіншілік жоқ. Ерболат Ағадебековтің ғарышкерлер көшесінде тұрып жатқанына 20 жыл болған, осы уақыт ішінде суға зәру болып келеміз дейді. Халық күніне 20 литр ауыз суды сатып алып, тұрмыстық қажеттіліктер үшін құдықтан су пайдаланады. Алайда оның да өзінің денсаулыққа зияны бар екендігін айтады. Осы жерде мен 20 жыл тұрамын, 20 жылда құдықпен қолданамыз, технически суды, ішетін суды сатып аламыз. Неге, егер де ішу үшін ол техникалық судың құрамы адамға зиянсыз, зиянды емес, иісі бар. Бензиннің иісі шығады. Мен 20 жылдан бері, ол 20 жылға дейін болған уақиға, мен 20 жыл осы жерде тұрамын, 20 жылда сондай иісі бар. Сондықтан бізге водопровод қажет. Бұл үйдің тұрғындары кеңес үкіметі кезінен осылай ауыз суға зәру боп қиындық сезінуде дейді. Кезінде өздері 50 үйге 2 құдық қазып қойған, алайда бұл құдықтың да суы ішуге жарамсыз. Осы ретте халықтың сұрауы біреу ғана, олар қаланың қақ ортасында орналасқан үйлерге орталықтандырылған су жүйесін тартып берсе екен дейді. Президентіміз жаңа Қазақстан құрамыз деп отыр ғой. Сол жаңа Қазақстанды осы бұрынғы орталық көшелерде біз ғарышта, Марста өмір сүрмей, қайта осы өзіміздің көшелерімізде, ортақ көшелерімізде су болса екен деп тілеймін. Ауылды айтпай қой, қаланың өзінде суға жарыта басын деп айтқым келеді. Тұрғындар талай мәрте Қазбек би аудандық әкімдігіне де, қалалық әкімдікке де Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне де хабарласқан. Алайда қазір барлық тарап та бір-біріне сілтеп отыр. Ал қос әкімдіктен мүлдем хабар жоқ көрінеді. Генеральныйға водопроводтың оған жазғамыз, облыс Қарағанды әкіміне жаздық, районның Қазбек би әкіміне жаздық, олардан ешқандай да жауап жоқ. Қарағанды су жауап берді, олар айтты, неге әкиматқа шағымданыңыздар деді. Әкимат рұқсат беретін болса деді, сонда ғана қолдарын алу мүмкін. Әкімдіктен хат хабар жоқ. 15 күні, 26 күні район әкіміне жазғамыз. 27-сі күні қаланың әкіміне жазғамыз. Қол жиналып, осы жерде жиналып тұрған халықтардың бәрі берген қолмен. Жанболат Тоқмурдин осы жылдың соңына дейін сметалық құжат әзірленіп, қаржы қарастырылатын болады деп жауап берді. Бізде қалада кей жерлерде орталықтандырылған су жүйесіне қосылу мүмкіндігі бар. Қалалық әкімдік тарапынан қала бойынша халықты ауыз сумен қамтамасыз ету қарастырылып жатыр. Оның қатарында ғарышкерлер көшесі де бар. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі басшысының орынбасары 2025 жылы қалада ауыз су мәселесі толығымен шешіледі деп уәде етті. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна.
Этна ауылдар, шаңғы трассалары және жайлы қонақ үйлер. Соңғы жылдары Қарқаралыны Қарағанды облысындағы экотуризм орталығына айналдыру көзделген. Осы мақсатта бұғылы демалыс аймағының 75 гектарына заманауи туристік кешен салынады. Тамылжыған табиғаты бар Қарқаралы өлкесінің таза суы, бұлақ көзі мынау таудан ағып жатқан өзен. Қарқаралы шетіндегі платинаны осы сумен толтырып, су тоған аумағын абаттандырып, құм төсеп, Қарқаралы тұрғындарына жалпы демалушы көпшілікке осы жерден қалалық жағажай жасап жатыр. Жылдар бойы құртырған платинадан шомылуға арнайы орын жасақтау жобасы былтыр басталған және шынымен берекеліс. Жоба құны 525 миллион теңге. Бүгінгі күні жұмыстардың барысы 95%-ға аяқталып тұр. Жалпы нысанда 95% абаттандыру жұмыстары жүргізілді. 3000 шаршы метр бүгінгі күні брусчатка орналастыру, асфальт тегістеу, сонымен қоса жаңағы келіп демалатын адамдарға арналған жатын орындары бүкілі жайластырылған. Күніне тәулігіне 200-300 адамдай қабылдауға мүмкіндік береді. Платина жағажай жобасы тамыз айында аяқталады деп жоспарланып отыр. Осынау қалалық жағажайға Балқаш қаласынан арнайы құмда жеткізіліпті. Қазірде платина суының астыңғы жағын тазылап жатыр. Ол біткен соң құм себіліп қалалық жағажай пайдалануға беріледі деді. Дәл осыған жақын жерде бұғылы рекреациялық аймағы одан әрі Қарқара ұлттық табиғи паркі де іргелес жатыр. Және бұл орындар біздің облыстың экотуризм орталығы болғалы отыр. Бұғылы аймағының 75 гектарында этноауыл, тау шаңғысы, трассалары және жайлы қонақ үйлер заманауи туристік кешенде салынады. Кешен 5 негізгі секторға бөлінеді. Экотуризм аймағы, этноауыл, ойын-сауық саябағы, демалыс үйлері және тау шаңғысы кешені орналастырылмақ. Облыс деңгейінде Қарқаралы ауданының туризм дамыту бойынша 23-25 жылдарға арналған іс-шаралар жоспары бекітіліп, сол жоспарға сәйкес жұмыстарымыз жүргізудеміз. Бұл орайда инфрақұрылымды дамытуға, негізгі табиғи және тарихи мәдени ескерткіштерді анықтауға, туристік қызметтің сапасын арттыру, гидтер қызметін жетілдіру және Қарқаралы туризмін брендке айналдырып, насихат жұмыстарын күшейтуге мән берілуде. Қарқаралы ауданында 37 туристік орналасу орындары бар. Олар бір уақытта 3000 адамға дейін қабылдай алады, деді аудан әкімі. Енді платина жағажайы жасақталып, бұғылы аумағында жоспарлы жұмыстар жүзеге асса, туристер легі артатыны сөзсіз. Бұғылы кешенінің көрікті жері этноауыл болады. Онда атқа мінуге, балық аулауға, табиғат аясында ұлттық тағамдардан дәм тату мүмкіндіктер де қарастырылмақ. Одан бөлек рекреациялық аймақтың орталығында 7 гектардан астам ойын-сауық паркі де орналасады. Бұл саябақта спорт және ойын алаңдары, веложолдарда жабдықталады. Бұғылыда 366 орындық қонақ үйлер салу жоспарлануда. Бақ Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Автобус тізгіндеген жүргізушілерде жүргізуші куәліктері жоқ. Автобустың ішін өзгертіп, жабдықтап тастаған. Бүгін түнде Алматы-Екатеринбург тас жолында полицейлер қалааралық рейстік автобустарды тоқтатып, ереже талаптардың орындалуын тексерді. 67 құқық бұзушы жүргізуші анықталды. Спанды местоларға рұқсат бар ма? Тек паспортта жоқ, аса бар ма? Произведено перевозка без соответствующего разрешения. Қазақстан азаматтары ғой, қай жаққа жүріп барады? Қарағанды облысы аумағында қоғамдық көлік жүргізушілерінің тарапынан жол жүру ережесін бұзудың алдын алу, жолаушы тасымалдайтын көліктердің белгіленген талаптарға сай болуын қадағалау мақсатында автобус жедел алдын алу іс-шарасы өткізілуде. Аталған іс-шара облыстық полиция департаменті патрульдік полиция батальонының қызметкерлері жұмылдырылып, олар жұмыс атқарудың күшейтілген режимінде жұмыс жүргізуде. Өткен түнде олар республикалық маңызы бар Алматы-Екатеринбург тас жолында қоғамдық көліктер мен жеңіл көліктерді тоқтатып, олардың талаптарға сай болуын тексеріп, жол жүру ережелерін сақтау бойынша жүргізушілермен профилактикалық әңгіме жүргізді. Енді құдай сақтасын, қаншама жол көлік оқиғасы орын алып жатыр. Мысалы, бүгін таңертең болды, автобустың қатысуымен жол көлік оқиғасы. Алдыңғы күні болды. Бүгінгі жол көлік оқиғасы 3 адам қаза болды, соның ішінде жас бала бар. Алдыңғы жол көлік оқиғасы 5 адам қайтыс болды, оның ішінде 2 жас бала.
Мәселен рейд барысында полиция қызметкерлерімен Астана Алматы бағытындағы автобус тоқтатылды. Тексеріс барысында жүргізушінің жолаушылар көлігін басқару санаты болмағанын, сонымен қатар қоғамдық көліктегі орындықтар жатын орынға заңсыз ауыстырылғаны анықталды. Көлікте 31 жолаушы болды. Мынау қауіпсіз деп шыққанбыз ғой, бұны білмейміз біз енді. Осы мына сөткіден тауып мына нөмірін. Сол бойынша шықтық. Біз енді таксиге отырайық десек, такси жоқ. Самолетке отырайық десек, қымбат біз бұқара болғаннан кейін. Содан мынау арзан деп шыққанбыз ғой. Бұның енді ана документтің толық екен, толық емес екен ұқпаймыз біз. Сіздердің енді мына қысып жол тосып, халықтың амандығына кепілдік қылып жатқандарыңыз рахмет айтамыз. Бұны қолдаймыз біз. Мынау ең жақсы халық аман болсын деп жатсыздар ғой әзір сіздер енді. Бұл енді біз қарсы емеспіз, халық қарсы емес бұған. Бұндайды документі жоқты тосып бір тарап қыса оған енді заң орны біледі ғой. Тәртіп сақшылары 25 жолаушыны басқа қоғамдық көлікке отырғызып, қалған 5 жолаушыны атқарушы билік өкілдерінің көмегімен қонақ үйге орналастырды. Ал қоғамдық көлік айыптұраққа қойылып, жүргізушіге айыппұл салынды. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна. Тағыда жер дауы, ағаштарды отап, ойсыратып кеткендер мәселесі. Базар аумағында 18 ағашты кесу заңсыздығы бойынша кезекті жиын өтті. Кәсіпкерлер көлік тұрақ аумағында кесілген ағашқа еш қатысымы жоқ дейді. Ал қоғам белсенділері мен депутаттар бұл келеңсіздіктен кейін жерді жалға беру келісімін бұзуды талап етуде. Ну, у вас какая-то позиция непонятная, нет, да? Подождите, непонятная. Подождите. Не, не, как будто вы с другой планеты вы пришли. Есть, подождите, есть доказательства, что мы деревья вырубили в рамках уголовного дела? Да, вот ваш это... Давай. Взяли, будто... бордюры сделали, да. Вот установили, вот бордюры. Ну, бордюры зачем? Вот прям вот все совпадение, вот прям ну, совпадение. Қала тұрғындары Шығыс базарының көлік тұрағы аумағында 18 шабылған ағаштың тұқылын байқаған. Бейнебақылау камерасы арқылы ағаштардың түнгі уақытта кесілгені анықталды. Осыған байланысты қылмыстық іс қозғалды. Ағаштарды кесудегі мақсат тек біреу, ол көлік тұрағының аумағын кеңейту дейді тұрғындар. Алайда базар басшылығы бұл іске қатыстары жоқ екенін айтуда. Естеріңізге сала кетейік, талдарды кесу жұмыстары сәуір айында басталған еді. Содан бері бұл мәселе өз шешімін таппай келеді. Вот вы говорите, стоянку изменили? Нет. Сіздер көлік тұрағын өзгерттіңдер деп айып тағып тұрсыздар, бірақ өздеріңіз қараңыздаршы, биыл 700 ағаш отырғыздық. Оларды тастап немесе сындырып кетпесін деп қоршап та қойдық. Біз ешқандай ағаштарды шаппадық, оған біздің ешқандай қатысымыз жоқ. Құқық қорғау органдары ағаштарды кескен жұмыскерлерді іздестіруде. Тапқан жағдайда тапсырыс берген жандарды оңай анықтауға болатын еді дейді полиция. Біз қылмыстық іс қозғадық және бұл жағдайға қатысы бар жандардың бәрін тергедік. Қазіргі таңда мәселені шешуге көмектесетін барлық дәлелдерді жинап жатырмыз. Шығыс базарының бейне бақылау камерасының қараған болатынбыз, алайда сол күні ештеңе камераға жазылмай қалған. 2023 жылы қоршаған ортаға байланысты заң қабылданған. Заңда жерді жалға алушылар аумақтағы барлық жасыл өсімдікті қорғап, тиісінше сақтау керек делінген. Ал бұл мәселеде жалға алушылар өз тарапынан міндетті талаптарды орындамай нұсқан келтіруде. Признаться, какие, что это ваших рук дело. Егер сіздер өз кінәларыңызды мойындасаңыздар, біз жазаны жеңілдетеміз. Мәселен, кесілген ағаштарды қайта егу деген бағытта. Ал егер осылай қырсығып өз дегендеріңізден қайтпасаңыздар, біз сіздермен келісімшартты бұзамыз. Бұл дегеніміз сіздер үшін үлкен шығын. Ағаштарды заңсыз кескен жандарға заң бойынша белгілі мөлшерде айыппұл қарастырылған. Десе де қоғам белсенділері Шығыс базарының басшылығын кінәлі деп танып, кесілген ағаштардың орнын толтырсын деп отыр. Алайда кәсіпкерлер бұл іске қатыстары жоғын айтуда, бірақ тал егуге дайынбыз дейді. Мы признаем, что мы... Біздің аумақтағы ағаштарды тиісінше қадағалап, қарамағанымызды мойындаймыз. Енді сіздер кінәлі жандарды таппағандықтан біз жаңадан ағаштарды отырғызуға дайынбыз. Осындай шиеленістен кейін қоғам белсенділері мен депутаттар қазір базар тұрған жерді жалға беруді тоқтатуды талап етуге құқылы. Тут вырубили деревья. Мына жерде орналасқан ағашты кесіп тастадыңыздар. Осы жағдайдан кейін бізде келісім шартты бұзу туралы шағым келіп түсті. Өтінішті тиісті органдарға жібердік. Олар қабылдады және қол қойылды. Енді заң жүзінде сіздермен соттаспақ. Кәсіпкерлер жанжалды шеше алмаса, базар басшылығы сауда нүктелері орналасқан көлік тұрағынан айырылып қалуы мүмкін. Бұл жағдай өздерінің жер аумағында орналасқан ағаштарды өздігінен шабатын, не болмаса қоршаған ортаға дұрыс қарамайтын кәсіпкерлер үшін сабақ болуы керек дейді тұрғындар. Ақсәуле Еділқызы, Равиль Валеев, 5-ші арна.
Өнер ұлттық бей және жекпе-жек Қарағанды облыстық кәріс этномәдени бірлестігі 35 жылдығын ерекше фестивальмен атап өтті. Шара Теміртау қаласының жастар үйінде ұйымдастырылды. Қазақ жұрты біздің елге қоныс аударылған қаншама ұлттық қанатының астына алған толерантты мемлекет. Сол уақыттарда кең байтақ қазақ даласына қоныс тепкен ұлттың бірі кәріс халқы. Мугунгфа халық ансамблі әртүрлі спектакль жанрларында бай репертуарға ие. Әуезді әндер мен бидің ерекше қойылымы ұжымға ерекше дем, халыққа қызық қуаныш берді. Спектакльдің сценарийі көрермендер өздерін мерекенің қатысушылары ретінде елестетіп, үлкен эмоционалды және рухани өрлеуді сезінетіндей етіп құрылған, дейді ұжымның көркемдік жетекшісі. Здесь будет представлена... Мұнда әртүрлі тілдерді дамыту мақсатында құрылған бағдарламаларды кәріс халқының ұлттық спорт түрлері және бейбітшілік пен бірлікке шақыратын музыкалық қойылымдар ұсынылған. Қатысушылар мен ұйымдастырушылар көрерменнің көңілінен шығу үшін тыңдайындықпен келді. Қарағанды облысында кәріс этномәдени бірлестігінің мерейтойын тақырыптық фестивальмен атап өту туралы шешім қабылданды. Мұнда мәдениетті дамытуға және қолдауға бағытталған жұмыстар, өткізілетін шығармашылық, спорттық және зияткерлік іс-шаралар мен ұлттық мерекелер туралы айтылды. Жиналғандар әлем және Азия чемпиондары халықаралық турнирлердің жүлдегерлерінің өнер көрсетуін асыға күтті. Мысалы, кәріс таеквондо жекпе-жегінде соққылардың шамамен 70% тебуден тұрады, ал шеберлік деңгейі ақ, қара, көк, сары сынды белгілі бір түсті белбеулемен белгіленеді. Бұл фестиваль металлургтер қаласының тұрғындары үшін кәріс халқының бай мәдениеті мен дәстүрлерімен танысуға таптырмас мүмкіндік болды. Көрерменнің басты назарын жаулаған бұл кәріс ұжымы еліміздегі ең үздіктердің бірі. Біз осы қаланың тұрғындары мамандандырылған ансамблдің өзгелерден өзгеше өнерін тамашаласын дедік. Айта кетейік, Қарағанды облыстық кәріс мәдени орталығы Қазақстанда этномәдени бірлестіктер сапында алғашқылардың бірі болып құрылды. 1989 жылдың қыркүйегінде саяси ағарту үйінің мәжіліс залында кәріс қоғамының құрылтай жиналысы өтті. Онда облыстық кәріс мәдени орталығын құру туралы шешім қабылданды. Еркеғали Бекболат, Николай Шевелев, 5-ші арна. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтар топтамасын біздің әлеуметтік желілерімізден де көре аласыздар. Біздің аккаунттарымызға жазылып, 5-ші арна жаңалықтарына хабардар бола отырыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.